Қайырлы күн достар, менің каналыма хош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге жұқпаны жасап көрсететін боламын. Маған керекті мына жерде дрожж және қопсытқыш, тұз. Бір кесе жылы суымызды құямыз да үстінен ұнымызды саламыз. Барлығының грамын видеоның астына описанияға қалдырып кететін боламын. Жақсылап ерігенше араластырып аламыз да ұнымызды үстінен салып, осылайша етіп қозғап бір келкі қамыр болғанша қозғап аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі өте керемет, тіл үйреді. Қалған суымызды үстінен құямыз да тағы да ұнымызды салып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Лопаткының көмегімен осылайша етіп араластырып болғаннан соң лопатканы алып бір шетке қоямыз. Қолымызбен жақсылап бір келкі қамыр қылып илеп аламыз. Жақсылап июын қандырып аламыз. Осылайша етіп илеп аламыз да орташа қамыр қылып илеп аламыз. Қатты да болмау керек, қатты жұмсақ да болмау керек. Орташа қамыр қылып илеп аламыз барлығын. Аузашарда және қонақ келген кезде пісірсек өте керемет үйлесіп кетеді. Дастарханымыздың көркін ашып, келген қонақтарымыз мәз болып рахметін айтып кететін болады. Осылайша етіп жақсылап илеп июын қандырып аламыз. Міне осындай қамыр болып шықты. Енді осы бетіне пленканы жабамыз да 1 сағатқа тұндырып орап қоямыз. Осылайша етіп жақсылап жауып орап қоямыз қамырымызды. Менің 1 сағатым өтіп қамырым көтеріліп қалды. Енді осыны ыдысымыздан босатып аламыз қамырымызды. Қамырымызды енді барлығын кішкене бөліктерге бөлеміз де кішкене зуала қылып жасап қоямыз. Менде бұл осы қамырдан 15 дана шықты. Егер қаласаңыздар, аз ғана керек болса, осы рецептпен жартысын жасасаңыздар да болады. Осылайша етіп барлығын бөліктерге бөлеміз де зуала қылып жасап қоямыз. Мінекей достар, осылайша етіп қолымыздың көмегімен зуала қылып бір шетке теріп шығамыз барлығын. Міне достар, ең соңғы зуаламды да зуала қылып жасап қойдым да, енді бетін жауып бір шетке қойып қоямыз. Енді кезекте ішіндегі салмасына менде 4 дана картопты қайнатып алған едім. Менде бірақ 4-еуі көп болғандықтан 1-еуін алып қалдым. 3 картопымды ішіне салдым. Барлығын теркадан өткізіп аламыз. Барлығын өткізіп болғаннан соң менде бөртенің сыры, моцарелла деген 150 грамм, осыны енді пленкасынан ашып аламыз да, бұны да теркалап аламыз. Егерде сіздерде сыр көп болса, көптеу салғаныңыз өте жақсы болады. Сол кезде көп болса сыры шамал созылмалы болып шығады. Енді кезекте мен аз ғана жанына петрушканы да саламыз да, осылайша етіп барлығын салып, дәміне қарай тұз, қара бұрыш, паприканы салып жақсылап араластырып аламыз. Ең соңында 1 жұмыртқаны да шағып саламыз да, жақсылап араластырып аламыз, дәміне қарай саламыз.
араластырып болған салмамыздың барлығын 15 бөлікке бөліп, домалақ-домалақ дөңгелек қылып, құрт тәрізді етіп осылайша дөңгелек қылып шығамыз. Bir ыдысымызға қойып қоямыз да, екінші кезек мен сіздерге көрсетіп жатырмын. Барлығын осылайша етіп дөңгелетіп аламыз. Барлық салмасын дайындап болғаннан соң, енді кезекте қамырымызды жая бастаймыз. Кішкене зуалаларды осылайша 1-2 айналдырып, жайып аламыз. Қатты жаюдың қажеті жоқ. Мені достар, осылайша етіп видеодағыдай қылып жасап барлығын жайып аласыздар. Барлығын жайып болғаннан соң кезек қоямыз да үстінен ішіндегі салмасын салып шығамыз барлығына. Салмаларымызды салып болғаннан соң бір шетінен түйе бастаймыз. Осылайша етіп бір шетінен түйіп әкелеміз де астынан басып, арғы бетін аударып, бетінен осылайша басып қоямыз саусағымыздың көмегімен. Енді кезекте сіздерге екінші мәрте түйуді көрсетіп жатырмын. Осылайша етіп барлығын жан-жағын жинап, ортасына осылай жасап, бүгіп аламыз. Барлығын осылайша жасап болғаннан соң тапамызды оттың үстіне қойып, аз ғана қойып қыздырып аламыз да үстіне жұқпамызды салып, осылайша етіп салып бұқтырып қоямыз. Бетін жапсақ өз буына өзі пісіп тұрады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте керемет болып піседі. Бетін жапқаннан соң осылайша болып іседі, ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Өзі осылай ісіп, кейін қайтадан ісуі басылады. Бұл шығып кетеді ішіндегі. Енді кезекте екінші мәрте көрсетіп жатырмын. Шығарған жұқпамыздың бетіне сарымайды жағамыз. Сарымайын жап болғаннан соң енді кезекте екінші мәртесін көрсетіп жатырмын. Екіншісін да осылайша етіп саламыз да бетін жауып қоямыз. Мұны осылайша етіп барлығын кезек пісіріп аламыз. Егер сізде 2 тапа болса, 2 тапалап пісірсек тез болады. Менде 1 тапа болғандықтан 1 тапаға пісірдім. Менің барлық жұқпаларым пісіп шықты. Осылайша өте керемет болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар, астарыңыз дәмді болсын.